күн райы әлем жұртында әбігерге салды ұлыбританияның біраз бөлігінде қалың қар жауып вакциналау орталықтарының жұмысына кедергі келтірді қытайда қақаған аяздан сайрам нұр көлінде мұз көпіршіктері пайда болды бұл құбылысы тамашалау үшін көлге келген адам қарасы көбейді ғаламшардың өзге бетіндегі австралияда аптап ыстық орнат, ауа температурасы 40 градустан жоғары көтерілді Ұлы Британияның біраз бөлігінде қалың қар жауды салдарынан оңтүстік уэлсте вакцина жасайтын төрт орталық уақытша жұмысын тоқтатты жолда жүру қауіпті болғандықтан екпе қабылдайтын азаматтардың келу уақыты өзгерді ел тұрғындары сирек жауатын қарға қуанған секілді осы мүмкіндікті пайдаланып саябақтарда қар атысып шанаға мініп сырғанап жүр балам өмірінде қарды алғаш көріп тұр балалар үшін бұл маңызды оқиға әсіресе оқшауланып өмір сүріп жатқан осы қиын кезде қытай тұрғындары ерекше бір құбылысқа куә болды сайрам нұр тұзды көлінің бетінде тұз көпіршіктері пайда болды бұған қатты аясы себеп болған қазір ауа температурасы минус 30 градусқа дейін төмендеген сирек кездесетін құбылысты көру үшін көл жағасына көптеген турист келді олардың барлығы мінсіз таза керемет достарымызға көрсету үшін суретке түсіргіміз келеді ал жер шарының өзге бетінде орналасқан австралияда аптап ыстық орнады ауа температурасы 40 градустан жоғары осының салдарынан аделайда Хилс ауданында орман өртенді тілсіз жаумен күреске арнайы жабдықталған алты ұшақ жұмылдырылған жергілікті билік тұрғындарды үйлерінен шықпай қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырады кей аудандарда температура 40 градустан асып кетті мәселен лавертонда Цельси бағамы бойынша 42 градусқа жетті өзге аймақтарда да аптап орнаған түркияның гиресун өңірінде де қалың қар жауды жергілікті тұрғындардың айтуынша бұл осы өңір үшін өте сирек құбылыс ердәулет ыбырайұлы әсел әбдіхалықова хабар 24.